10-ші шілде Петропавл қаласында 264 жыл толады. Айтулы датаны жергілікті тұрғындар көлемді түрде атап өтпек. Қазақстан Конституциясы көшесінің бойы, Жеңіс, Солтүстік жұлдызы, мәдениет және демалыс саябақтарында түрлі концерттік бағдарламалар мен шоулар өтеді. Отбасылық конкурстар мен спорттық сындар да бар. Қала күнін мерекелеудің бағдарламасымен танысып айтқан әріптесім Ақбөпе Тәңірберген тарқатады. Қала күні бар сән салтанатымен аталып өтілетін болады. Оған орталық алаңда дайындық қызу. Жексенбі яғни шілденің 10-ы дәл осы жерде мерекенің салтанатта ашылуы өтіп, соңы Петропавл мәңгі жүрегімді атты театрландырылған қойылымға ұласады. Кейін ән фестивалі өтіп, онда Қорған, Омбы, Түмен, Челябі қалаларынан келген өнер ұжымдарды петропавлдықтарды қала күнімен құттықтамақ. Ауқымды дайындық жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қала көшелері безендірілуде. Негізгі шара 10-ші шілде күні сағат 11:00-де орталық алаңда басталады. Онда театрландырылған қойылым арқылы Петропавлдың нышандары мен түрлі ұлт өкілдерінің дәстүрі көрсетіледі. Барлық саябақтарда түрлі шаралар өтеді. Жексенбіде Қазақстан Конституциясы көшесінің басынан аяғына дейін түрлі шаралар мен концерттер, шоулар ұйымдастырылады. Сондай-ақ бұл күні тәуелсіздік стелласының маңында татарлар сабан тойын тойламақ. Ал Қарасай стадионында әуесқой командалар арасында футболдан жарыс өтеді. Мерекеде таңнан кешке дейін қалалықтар барынша көңіл көтермек. Сағат 13:00-де 20-ші шағын ауданда Тарантас гонкасы өтеді. Оның маңында да өнерпаздар ән жырдан шашу шашпақ. Тіпті кішкентай петропавлдықтарда мерекені сезіну үшін отбасылық байқаулар мен сабын көбігі шоуы өтеді. Кешкісін Солтүстік жұлдызы саябағында гала-концерт пен жастарға арналған бағдарлама ұйымдастырылады. Мереке 23:00-де осы алаңда болатын от шашумен мәресе жетпек. Ақбөпе Тәңірберген, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.